Мықты билейтін бір үш досың шақыршы тура осы өлеңге. Келесі кем? Мә деп, давай, кел. Ана аппақ шақырмадың ба? Шешалас. А, шешалас, сен күлсең бар ғой, свет өшіп қалады. Ә, мынаған майлы болған термесін қоя сал. Андай болса, бара бара го, жомай кіре ше. Жоқ, оған андай музыка бар ма? Тыңдашы дейтін ше. Моңғолияның халық әні дейтін ше. Шыңатай тыңдайы дейтін ше. Кім кашелек шақырсайшы, кел. Сен доссың ғой, кел. Ә, қара. Рахмет. Я өзіңе қарамыз десең, мына кісінің ұрсын. Оң қасына сен зубочисткісің ұрсын. Енді екеуінің қайсысы? Давай, енді сен ең әдемі болғаннан кейін өзің шыға сал, кел. Стоп, стоп, кетші. Қолыңды қатты көтерме, хорошо? Ол не болды? Просто қыз балаға қолын қатты көтерген жараспайды негізі ше. Ата бүкіл әлем, жарайды. Ата бүкіл әлем, иә? Ай, әлем. Іздеп тұрған сол ғой. Аяулымға кім боласың сен? Аяулым үшін до конца ма? Конечно. Тұрмысқа шықпағансың ба? Жоқ. Неге? Мирас отырасың ба? Иә. А, жарайды. Подарка бере беріңіз. Бере салшы маған. Кел, екеуміз сөйлесейік. Сен күшті негізі жеңіске жететін. Мен бағана сен кірген кезде сразу бірден көзіме түсті. Барсай бар. Бірден саған көзіме түсті. Рахмет. Меніңше, тұрмысқа шықпадыңыз ғой сен? А, жігітің ше? Жігітің жоқ па? Неге? Сен жұмыс істейсің ба бұл жерде? Это не твоя война. Это не твоя война, брат. Бұл жерде жұмыс істейсің ба? Оқимын. Оқисыз ба? Грантта ма? Платныйға? Кетейін. Неше курс қалды саған бітіруге? Біреу. Давай соны бітіріп барып сөйлесейік екеуміз. Өйткені мен алыста боламын.